Қатысырлы күн оқырмандар, арнаға тіркеліп лайк басуды ұмытпаңыздар. Жарығын жарқыратып кеп тоқтай қалған машинаның көк жолағына көзі түсіп кетіп, жүрегі тас төбесіне шыққаны. Қалай жалт бұрылып қаша жөнелгенін өзі де білмейді. Тал теректің арасына сүңгіп ышқына безді. Екі өкпесі екі қолында. Күнде өздері шиырлап жүрген көз таныс шық бұл ғой, сонда да болса сүрініп кетіп етпетінен түсе жаздағаны. Кинотеатр сыртындағы қалың ағашқа аяқ іліктірген бойда тізерлеп отыра кетті. Алқынып қалыпты. Келген жағына алақ жұлақ көз салып қойды. Соңына ешкім түспеген тәрізді. Тым тырыс. Қол аяғы дірілдеп бара жатқанын сонда ғана аңғарған. Төрт тағандап жылжып кәрі қараталдың түбіне жетті. Осы ше. Полициядан жаман қорқады. Зәресі зәр түбіне кетеді. Олар адам емес сияқты, құйрығымен жер сабалап тап беретін жалмауыз крокодил сияқты. Сояудай тісін ақситып, жерді түсірлетіп жетіп келетін. Қазақша сөйлейтін крокодилдер. Өздері болса, олардың аузына лақтырылған қауқарсыз қорқақ көжектен аумайды. Крокодил шіркін көжекті тістеп ойнай ма, аунатып ойнай ма, керек десе, парша-паршасын шығарып шайнап-шайнап жеп қоя ма, өздері біледі. Осы жазда жоқ жаз енді шыққан кез. Соны ойласа жүрек дірілін бас алмайды. Жанында екі қыз, кинотеатр жақ беттегі абажадай шамы жарқыраған әйдік бағанның түбінде әрнені айтып, клиент күтіп тұрған. Қапелімде құйғытып кеп тоқтай қалған машинаның көк жолағын кеш аңғарыпты. Көліктен секіріп-секіріп түскен қос сержант бұларға тап берсін. Жалтарып кетуге де үлгертпеді. Тырыстырып киген мини юбкамен қашу қайда. Адымын аштырмады. Содан бері көшеге мини юбка киіп шығуды қойған. Көк жолақты машина аудандық полиция бөлімшесіне екпіндеп кеп тоқтады. Шұбар бет капитанның көзіне крокодил боп көрінгені сонда. Өзі болса да үркек көжек қой. Шымып мұздай боп, қолға жүрегі қалтырап ала жөнелді. Бұлардың қарсы алған капитан крокодиліміз баққан жоқ. Көздермен жер шұқып, тұқшия қалған шеуін ішіп жеп бас аяғына тінтей қарап, бірау отырды да. Документіңді әкел деп барқ етті шетте тұрған бұған бұйыр. Жоғалтып алған. Даусы жердің астынан шыққандай өлімсіреп естілді. Өтірік айтасың. Кім атың? Шол? Шолпан деді тұтығып. Шын атыңды айт. Шын атым. Өтірік айтасың. Сен беймін. Көшеде неғып жүрсің? Айт, неғып жүрсің? Жай. Қыдырып. Қыдырып. Бұның сөзін кекесінмен қайталады. Өңкей өтірікші. Түнде адам жай қыдыра ма? Түнде көшеде проститутка ғана жүреді. Үндей алмады. Не десін? Біліп тұр. 15 күнге бич-приемнике қамаймын. Ағатай көзінің жасын көлдетіп жылап жіберді. Ағатай. Аяңызшы. Ағатай. Не? Аяңызшы. Мені кім аяйды сонда? Мен түнімен жұмыс істеймін, ал сен қыдырасың. Бич-приемниктің білесің бе не екенін? Бич-приемникте жатып шыққан қыздың әңгімесі есінде. Қорқып зәресі ұшқаны содан. Капитанның? Жо-жоқ, крокодилдің шұбар беті көзіне бұлдырап әрең шалынған. Бұрын не жұмыс істедің? Айт. Мектепте? Деді өксігін әрең басып. Мүмкін тәрбие завучы болған шығарсың. Басын шайқады. Енді не? Әннен сабақ бердім, ағатай. Әншімін де. Бәсе? Басын шайқап қойды. Әй, сендер, сержанттарға айқай салды, анау-мынау емес екен ұстағандарың, әнші екен деді, мысқылдап. Әнші болсаң, онда ән саласың. Деді енді бұған бүкпен бетін бұрып. Босатым сосын. Шын сөзім. Капитан өтірік айтпайды. Кәне, баста. Көзі жыпылықтап қатты дағдарған. Ал баста? Босатам. Аспанға қараймын да айт. Қайтерін білмей, бұлыға бөгілді. Айта салшы, шолпан деді жанында тұрған Райхан сыбырлап. Қоя берем деп тұр ғой. Қане, бастай ғой. Капитан бұл жолы жылы сөйледі. Ас аспанға қа қараймын.
дір-дір еткен ерні еріне жуыспады. Көңілді айт. Міне, былай. Барқырап өзі шырқап кетті. Аспанға қараймын. Жұлдызды санаймын деп қосылды Шолпан дауысы қалтырап. Шуыдай ашып бара жатты. Көзінен ытқып-ытқып жас барлады. Сен жоқсың, арайлым деп жалғады капитан бөлмені басына көтеріп. Мен сені сүйемін. Мен сені қалаймын. А-а. Тас еденге өкшесін қадап, тарсыл-тұрсыл биге кіріскен шұбар беттің түрі жаман. Мен сені сүйемін. Мен сені қалаймын. А-а. Браво. Деді ән аяқталған соң қышқырып. Ағай, енді жіберіңізші. Жібересіз бе? Деді. Кемсеңдеп әрең сөйледі. Жіберем, жіберем. Капитан екі айтпайды. Кісі аяғы басылсын. Бізді де тексеретіндер көп. Анда барып отыра тұрыңдар деп дәліздің түкпір жағына қарай иық қақты. Сержант, апар мұналарды. Сержант үшеуін үш камераға бөліп қамады. Кетіп бара жатып, қорықпаңдар, қазір босатады деді жұбатып. Көп күттірген жоқ, есіктің сықыры естілді. Капитан екен. Крокодилге жемтігінің әлсіз бұлқынғаны қызық сірі, бірден қылғытып жібермей, жанына жақын отырып, ап-ауыр қолын иығына салды. Түннің бір уағында мылжа-мылжа болған бөксесін әрен егеріп, жалдамалы пәтеріне қарай сүйретіліп кетіп бара жатты. Таң бозарып атқанша көзінен жас тыйылмады сосын. Үйсіп өскен қалың ағаштың қараңғы түкпірінен біреудің бері беттеген аяқ дыбысы құлағына шалынғанда жүрегі тарсылдап кетті. Жанарына жас толып шыға келіпті, төңірек түк көрінбей, толқып ала жөнелді. Ойына бірден түскені Зарина айта беретін әлгілер. Наша шегетін қояншықтар. Зарина көрген олардан көресіні. Қолына бір түспе түссең тындым дей бер. Өлгеніңе қарамайды. Деп көзінің жасы көл боп жеткен бірде. Әлі құрып отырған орнынан қозғала алмады. Кәрі қараталдың қожыр-қожыр діңіне жабыса түсті. Анау болса ат көпір жапырақты сылп-сылп кешіп бері салып келеді. Одан арғыны ойлауға дәті бармай, іші жидіп бүкшие берген. Бір сәт аяқты бысы сап тиіліп, төңірек тінші қалсын. Қараса тайыншадай төбет. Қарсы алдында тұр. Дорбадай тұмсығын көкке көтеріп, маңқия қарайды. Құлағы жырым-жырым. Езуі тілім-тілім. Төбе шашы тік тұрды. Егіне ие бола алмай, тісі тісіне тиіп, сақалдап барады. Көзін айыра алсашы. Арс етіп бас салар сәтін зәресі қалмай күткенді. Ол тоба бір қараса төбет шіркін бұрылып алып, жүнеп бара жатыр. Артқа ақсақ аяғы жапырақ шашып, шойнан-шойнан. Тамағына кептеліп, тұрып қалған түйін үлезде тарқатылып, солқылдап жылап жіберді. Ұзақ жылады. Көзінің жасы таусылып, өксігі басылған соң ғана сүйретіліп орнынан тұрды. Үсті басына жабысқан шөп шаламды керенау қағып, кинотеатрда айналып өтер жалғыз аяқ бетон соқпақты тапқан. Көше жақтым тырыс. Машина сиреген. Адам қарасы байқалмайды. Сәлималар қайда екен? Телефон шалмақ боп бір оқталды да, қолына алған тұтқаны қалтасына қайта жатырды. Жатқан шығар біреумен. Көңілі жабырқап сала берген. Ылғи осылай. Сонда да ештеңе ойламауға тырысты. Кейбір қыздардың мүдағасы жоқ жандай, жайран қағып жүретініне таңғалушы еді. Енді өзінің де соған бойы үйрене бастаған. Қабағынан қар жауып, түнеріп тұрған қызға жігіт жолай ма? Еркек атаулының есін алып қапелімде шабынтып қоятын қай ұрғашының да күлімдеген көзі ғой. Әйтпесе ұрғашыдан ұрғашының артық жері қайсы. Нәпсісін ауыздықтай алмайтын еркектерді болса да жек көреді. Сондай өзімшіл олар. Өзіне келгенде олардан өткен өлермен жоқ. Күйді келген бұраша ойындағысын орындап, ол жасындары қаттана таптап бітірмейінше тағат таппайды жексұрындар. Олар үшін сен адам емессің, ақшаға сатып алған тірі ойыншықсың. Әр ретте керап қайтатыны содан. Бір қайран қалатыны, өңгі дүниені ұмытып өліп үшкен немелер үстіңнен аунап түскен бойда, жаңағы бұзып жарған арыннан жұрдай болып шыға келетіні. Жыннан айырылып, мола боп омалып қалады. Олардың бозарған көздерінен сол кезде өкінішті ғана көресің. Соңғы кезде кинотеатрдың қарсы бетіндегі жаздық кафеден арзан арақ алып шетін әдет тапқан.
жер боп тапталған көңілін солай аулайды. Осы жаңағана бес бересі, алталасы жоқ бұрын соңды танымайтын адам мен жаны қаламай тұрса да, тақым түйістірген жиренішті сәтін аз уақытқа болса да ұмыттыратын осы кафе. «Не ішесің? Шай әкелейін бе?» деді жанына жетіп келген даяшы қыз алжапқышының кең қалтасынан суырған қағаз қаламын оңтайлап. «Арақ әкелші 200 грамм. Сосын тағы не әкелейін?» «Сосын болды. А-а, бір бәліш қоса салшы». Арақ құйып әкелуге кеткен даяшы қызды күтіп отырып, көше жағалай өскен тал теректің күз деміне тоналып, азып тозған кейпіне назар ауды. Жырым-жырым боп сарғайып тозған дертті жапырақтар желге ұшып, бей-берекет шашылып жатыр. Осында алғаш келгенде дақ түспеген балғын жапырақтар жап-жасыл боп жайнап тұратын. Оңаша жалғыз қалғанда ойлап кетсе, күнде бір оқиғамен жазды да тауысыпты. Жаздан соң түскен мына күз тағы қандай теперіш көрсетер екен. Ойлағысы келмейді. Ойлап қайтеді. Өзгеретін не бар содан? Бүгін қалай болса, ертең де солай. Өзі де талай рет таланды. Өзгені де қан қақсатқан кезі көп. Ондайға еті өліп кеткен. Өшін жалғыз жарым жаяулатып жететін жуас жігіттерден алады. Масаң болса тіпті алақай. Әуелі ақшасын алып, дайын таксимен пәтерге бастайсың. Қайдағы бір құдай атқан қалтарысы көп қараңғы көшеге апарасың да, өзің түспей, әуелі әлгіні түсіріп тастап, өзің сол келген таксимен қайғайып бір бересің. Нәпсінің дегенін қылып, ақылы есінен айырылып келген әлгі албасты, солайша қараңғына қармалап қала береді. Не болмаған бұл жерде, бәрі болған. Даяшы қыз үстел үстіне мойнын қылқитып графин әкеп қойды. Шолпан оның қылқиған мойнынан қысып ұстап, стақанға толтыра арақ құйды. Түбіне үңіліп сәл отырды да, екі саусағына қыстырған стақанды ерніне тигізді. Танауын тыржитып, басын шайқады. Сонан соң ғана біреу зорлап қоймағандай сыздықтатып іше бастады. Көкірегі кеңейіп, колледж бітірген кезін ойлағысы кеп кетсін. Туу, қандай күшті сол кез. Қазіргі өмірі. Күндіз теміржол бекеті маңындағы індегеш-індегеш үйлерде тығылып жатып, түн баласы көшеге өріп шығатын қыздарға ілескен қазіргі өмірі. Тіршілігі қас қарая басталып, қараңғыда көп жортқасын ба, жарықты да жатырғайтын болған. Күллі дүние тек қара бояудан ғана тұратын сияқтанатыны содан ба екен. Қазіргі өмірінің сүгіретін салу қажет болса, аппақ парақты қазанның түп күйесімен баттастыра сал, сол жетіп жатар. Ақты қарамен бояу қандай тез. Түк қиын емес. Екінші стақанды бұл жолы үстел үстінен асығыс шұлып алып, шімірікпестен сіміріп салды. Кафеден шыққанда байқағаны, көшенің қап-қараңғы екені. Шам атаулы түгел өшірілген. Өшсе өшсін. Дүниенің жарығы неге тегіс өшіп қалмайды, маған десе. Аялдама жанында қарауытып такси тұр. Таныс такси. Анада өзін орыс клиент алғанда қонақ үйге жеткізіп салған. Тағы қашан мініп еді. Ұмытыпты. Әйтеуір бірер мәрте отырған. Бұлай жаман кісі емес. Әне бір жылмақай таксист сияқты аузына келгенін оттап мазаңдалмайды. Ағай, деді терезеге жүзін тақап. Қайда барасың? Танымай қалдыңыз ба? Такси таныс. Қарасам сіз. Қайдан көргенімді ұмытып тұрғаным. Шынымен танымадыңыз ба? Еркінси сөйлеп ішке басын сұқты. Есіме түспей. Онда да осы арада тұр едіңіз. Кәпірмен жатқанша асылып өлгенің жақсы деп ұрсып едіңіз ғой, деп машинаға баса көктеп отырып жатыр. Туу, тізем талып кетті ғой. Сәл демалып алайыншы. Темекі шексе бола ма? Болмайды. Деп тиіп тастады таксиші. Өртейсің. Адал ақша тауып жүрген жалғыз көлігім. Қойыңызшы, а. Сонда біз ғой арам ақша тауып жүрген. Сіз білмейсіз менің жағдайымды. Қалай білмеймін? Білем. Жұмыс жоқ. Ақша жоқ. Сылтау сол. Басқа не? Бәрі бір түсінбейсіз, деді терезеден әлде қайда тесіле қарап отырып. Жазықсыз сотталды. Күйімді айтам. 17 жылға. Жақ-жақ боп төбелескен ғой. Біреуі өлген екен. Сона Мараттың мойнына іліп жіберді. Күйеуім ғой.
сосын түрме. Мені жұмыстан қысқартты. Атам директорге өгізше әбешай тетіп мектепке тұрғызып еді. Директорге берем деген өгізше сотқа бұйырды. Сосын директор қайтсын мені сылтау тауып лақтыра салды. Не күйі жоқ, не жұмыс жоқ, қалдық солай. Белгілі история, деді таксиші мырс етіп. Шолпан оның бұл сөзіне ренжіп, үнсіз отырып қалды. Бұларға айт не? Аудандық білім бөлімінен беті қайтып, жабығып шыққан еді. Станса басында Зарина ұшыраса кеткені. Оқуға бірге барып түсалмай қалған қыз. Бірінші емтиханнан ақ тон қалаң асқан. Алматы жаққа кеткенін біледі, кейінгі тіршілігінен хабарсыз. Алматыда жұмыс бар ма? Деді сыр тартып. Табылат деп жамың-жымың күлді Зарина. Барасың ба? Алматы көрмеген қаласы. Келді. Көрді. Ал енді не істейміз? Деп сұрады құрбы қызға үміттене қарап. Сенері де, сүйенері де жалғыз Зарина. Қайдан білейін? Іздеп көр. Қайдан іздейді? Қалай іздейді? Білмейді. Зарина болса кеш түсе аттанып бара жатады, түн ауа сүлелеп шаршап оралады. Ақша келеді. Не жұмыс деп жүрсің? Деп қызыға сұрайды бұл. Түнгі жұмыс табылса тайынбақ емес. Соны сен білмей-ақ қойыш, а. Айтсай, кейін? Кейін деп тайсақтайды Зарина. Бірде түнгі жұмысынан көңілді оралды. Әндетіп жүр. Аузынан арақ иісі мүңкиді. Менің не істеп жүргенімді білгін келеме, Шолпан. Дейді орындық арқалығынан қармап ұстап тұрып. Айтайын? Шай әкелші әуелі. Алайт дейді бұл шайнекті үстел үстіне қойып жатып. Жұмыс вокзалда. Алайттым. Қандай жұмыс деп сұрамайсың ба? Иә, қандай? Сауда істеймін. Не сатасың сонда? Мына өзімді сатам деп көкірегін сұқ саусағымен нығырлап, нұқып-нұқып қойды. Басқа не бар менде сататын? Сенер сенбесін білмей Заринаға аңтарыла қараған. Сенейін десе санасына сыймайды, сенбейін десе. Ақша тапқың келеме. Ақша тапқың келсе, ер соңымнан. Апарам. Маған қарағанда жастаусың. Әдемілеусің. Өтімділеусің. Фигуран қандай. Хи-хи-хи. Заринаны жаңа танығандай көзі бақырайып, үркіп тұр. Ақыры қыз емесің. Марат келем дегенше 40-тағы қатын боласың. Соны ойла. Аштан өлсемде бармаспын ондайға. Шолпан орнынан қарғып тұрды. Сен не? Сонда мені сондайға алып келдің бе? Сондай деп ойладың ба мені? Жо-жо. Жолма ақша бер. Қарызға. Кетем. Ауылға қайтам. Қайтсаң қайт. Еркін білсін. Бір тиін ақшам жоқ саған беретін деді Зарина жайбарақат сөйлеп. Бір түн шық, былай ақша табасың. Сосын қайта бер. Әй, қатынай, бірақ мені айтып қойма ауылға. Шолпан киім кешегін сөмкесіне асығыс сүк салып, үйден шыға жөнелді. Алдап әкелген Заринаға да, алданып келген өзіне де реніші қатты. Темір жол бекетінде түнде де тыным жоқ. Ерсілі қарсылы жосылған пойыз. Соның біреуінен тізе бүгіп қана отырып баратын қуыс табылатын шығар деген дәмесі зор. Табанынан тозып жол серіктен жол серік қалдырмай жалынып жалбарынғаны зая кеткенде еңіреп жылап жібере жаздаған. Кеш құрым ұнжырғасы түсіп қайда барарын білмей бекет басында ілмейіп тұрет, Зарина тап болды. Мә, әлі жүрсің бе қайталмай? Сен қыз ауыш болма, тілімді ал. Мен қазір. Деп әлде қайда асықты. Жөнелі беріп саусағын безеп қойды. Тұр осы арада, тырп етпе. Зымып жоғалған ол көп ұзамай ентігіп жеткен. Жүр, жүр тез деп асықтырды. Крупный клиент. Қорықпа, өзім қатырам. Еш жидырмай жетелеп ала жөнелген. Барсам барайын дегенде ойға кетті Шолпан, жолға жететін ақша берсе. Тек бір мәрте. Жалғыз мәрте ғана. Таксимен ызғытып отырып, сән салтанаты келіскен зәулім қонақ үйге тұмсық тіреді.
Сақалын дөңгіленте сәндеп қиған ұлты бөтен шал адам асықпай кәстөмін шешіп, үркіп тұрған бұны бауырына тартты. Шашынан сипап, қоңқақ тұмсығын тақағанда құлағына шаян кіріп кетердей тітіркенген. Үрей мен ұят екі жақтан қамап, өртеніп барады. Ол жалағандай ашыған іші ыза мен шарасыздыққа толы. Не бойся, голубка? Сегодня мой день рождения. 70 лет исполнилось. Мои младшие братья в качестве подарка привели ко мне тебя. А традиция не позволяет отказываться от подарков, деді ол шегір көзін ғада. Одан арға бармады. Тиіспеді. Таңертең қонақ үйдің ұзына шұбақ дәлізінің арғы басынан Заринаның басы қылтиды. Қалай? Деп сұрап қояды жолда. Сұрағына жауап күтпейді. Бұның тілі кесіліп, естен тана жаншылып келе жатқанын жақсы біледі. Ақшамды бер. Деді бұл әлден уақытта ұйқысынан шошып оянғандай бас салып. Пойызға билет алам. Бұл ақша жоқ саған. Неше күн тегін асырадым. Тағы бір түн шығасың. Сол ақша сенікі. Заринаны жек көріп кетті. Жек көрсе де сүйек дәметкен күшіктей соңынан салпақтап ере беруге мәжбір. Көнбеске шарасы қайсы. Екінші түн кезіккені жап жас сүйкімді жігіт. Дөрек емес. Сүйген қызын аялағанда еркелете өпкені шын жылтқан. Бір мезет жігіт құшағына көмілген қалпы қалғи бастаған екен. Жалаңаш анарын аялай ұйпап, 62 тамырына от тамызып, тұла бойын қорғасындай балқытып әкетіп бар жатқан өзінің марты ғой деп. Тасқын селдей ақтарылған от жалының шарпуы тәніне ұнап, жанына жағып барады. Осаңсардан айырылып қалғысы келмегендей-ақ жігітті тас қып құшақтап алыпты. Екі көзінен тамшылаған ыстық жаста тоқтау болсашы. Сағынышын, өкпесін, мұңын. Бәрін-бәрін осынысымен білдіріп жатыр. Кетесің бе тағы? Дейді ұйқысыраған күйі бұлдырлап сөйлеп. Кетпеші? Тастамашы мені, ала кетші. Бірге барам. Қалмаймын сенен. Сүйім сені. Сен де сүйесің ғой, Айтшы. Сүйім деші. Марат жауап қатпай. Үнсіз. Неге үндемейді? Селт етіп есін жиып алса, ләззаттың тәтті уын таттырып жатқан өзінің Марат емес. Атында, затында білмейтін мүлдем бөтен біреу. Бөтен біреу болса да, әлгі бір сезім жүрегін ауық-ауық қытықтай берді. Мұнау түндегі жұмысыңа деп Зарина алдына тұтас 10,000-ды тастай салғанда да, біресе сол сезімге шідерленіп, біресе өзінен өзі үркіп, әрі-сәрі жұмбақ күй кешіп отыр еді. Ақшаға қолын созар-созбасын білмей, сәтке аңтарылды. Заринаның сезім-пезіммен шаруасы қанша, әй, қатынай, маған серік боп әлде де жүре тұрсаң болатын еді ғой деп үгіттей бастаған. Немене бір түнде осынша ақша табар ме ең ауылда? Шолпан тұтас 10,000-ды алақанына қысып ұстаған қалпы, оның сөзіне құлақ салмай заттарын жинастыра бастады. Айтқан тілді алмадың ау. Кел онда. Айырылысар алдында шампанский, шейік деді, керует астынан нән бөтелгі алып жатып, мен немене жетіскеннен жүрме екен вокзалда. Осы жолы Заринаны шын аядыма ұсынған бокалын кері қайтар алмады. Пойызға билет алатынын ойлап қуанғаны да бар, бокалды басына бірақ көтерді. Шарап оты тұла бойына жайылған сайын кеше түн сезінген сағыныш санасын шырмай берді. Өзінің осы қылығына өзі қайран. Атаңның басына күліп отсың ба, сен қыз? Деген Заринаның кейген сөзін елеген де жоқ. Үшінші түн кездескені, алайда ол болмай шықты. Төртінші. Бесінші. Одан кейін де аспанға ұшып кеткендей ұшты күйлі жоғалған. Бірінші Алматы жақ осы деп ренжіген таксиші ойын бөліп жіберді. Сентрге қарай клиент шығуы қиын. Шолпан тіл қатпады. Рұқсат сұрамай-ақ бықсытып шылым тұтып жатыр. Қырсық шалған күн болды деді сосын күбірлеп. Таксиші оған көзін көлденең тастап иек қақты. Тағы не? Полисайдан қорқып, талдың арасында тығылдым да отырдым. Значит, басқа жұмыс табу керек. Не жұмыс бар мен істейін? Базарға бар. Сауда қыл. Сауда? Қорқам саудадан. Жұрт істеп жүр ғой. Қанша ақша керек екен оған? 200 мыңдай жетіп қалар. Банкрот болып қалсам қайтем.
Онда қайтып келетін жерің тұр ғой. Әлі біраз жүре тұратын шығармын. Жас өміріңді қорқып па? Өмір? Қатырасыз. Мен баяғы мұғалім Шолпан емеспін. Мен басқа. Жезөкше Шолпанмын. Өмірден өз орнын табалмаған. Қой айтпау деп. Әй, енді маған бәрібір. Торғып қолын сілтей салды. Оң жақ беттегі жыпырлаған жер үйлер арасынан қараңдаған біреу бері беттеп келді де, күткен біреуі бардай сексиіп тұрып қалды. Жүргінші ме деп үміттенген таксишінің жағып сөндірген жарығына шағылған жүзінен көше бекештерінің бірі екені аңғарылды. Өл ә, Шолпанның дауысы оқ шықты. Айман ғой мынау? Кім ол Айман деген? Әпкем? Шелек жаққа тұрмысқа шыққан әпкем. Масқара. Ода осында ма, не? Әпкең болса, шақыр бері. Қалай шақырам? Ият қой. Иятың кеп қалды, ә. Шақыр. Әне, олда жалғысырап тұр. Қорқып тұр. Таксишіге бір, көше бойлап теңселген әпкесіне бір қарап, есі шыққан Шолпанда өң жоқ. Темір жол бекеті жақтан бір машина жылжып келіп, Айманның тұсына тізгін тартты. Көліктен түскен жігіт пен Айманның сөйлескен дауыстары құлаққа еміс-еміс естіледі. Бір сағатқа. 5000. 3000. Жоқ, 5. Давай. Анау шап беріп, Айманның қолын қайырып, көлікке қарай тыпырлатып сүйрелей бастады. Тиісіп атыр, деді Шолпан үрейленіп. Шыдамай тысқа атып шықты. Әй. Деп айқайлап қалды. Тиіспе оған. Дауысы жарықшақтанып естілді. Тиіспе. Полиция шақырам. Анау қалып тұра қап, Айманды тастай сала, көлікке сүңгіді. Бекеш өзін құтқарып қалғандарға қарай емпеңдей жүгірді. Шолпан. Шолпан бысың. Мен ғой. Мен ғой. Отыр таксиге. Артқы есіктен ентігіп еніп жатыр. Нағып жүрсің жеті қараңғы түнде. Өзің нағып жүрсің. Екеуі де сұраққа жауап таппағандай мұрындарын пыш-пыш тарта берген. Таксиші екі қызды оңаша тастап тысқа шығып кетті. «Мына кісің кім?» деді Айман сәлден соң есін жиып. Таныс таксист Шолпанның қыстыққан дауысы әрең естілді. «Жаңа кафеден шықтым. Жұмыстан. Мен де кафедемін. Ыдыс жуам. Қай кафе?» Ана жақта дей салды Айман иегімен сырт жағын меңзеп. Алматыға қашан келдің? Бір апта болды. Ауыл аман ба? Аман ғой. Осыдан соң екеуінің де сөзі таусылып, тым тырыс бола қалды. Қараңдаған екеу көшені қиғаштай кесіп өтіп, бері беттеп келеді екен. Тыста сексиіп тұрған таксишіге жақын келіп, такси ма? Деді. Иә, такси. Такси керек пе? Қыз керек еді. Әні, отыр екеуі. Бар да сөйлес. Біреуі терезеден үңіліп, қыздар халдерін қалай. Деді. Халдың несін сұрайсың? Дегенде екі қыз жорықшы жігіттерді жақтырмай, жаутан-жаутан қарасты. Жүріңдер. Қанша дейсіңдер, алдын ала төлейміз, деді екіншісі сөзге араласып. Қыздар үрпейсіп бір-біріне жабыса түсті. Үн қатпат. Неге үндемейсіңдер? Қорқып отсыңдар ма? Қорықпаңдар. Біз екеуміз ғанамыз. Басқа ешкім жоқ. Шолпан оны даусынан таныды. Әне бір кезде өзінің Мараты боп елестеп, сағыныш шырының таңдайына тамызып кеткен баяғы жігіт. Содан бері 5 ай жоқ, 6 ай уақыт өтіпті. Үшті күйлі жоғалып кетіп еді. Кеудесі алай түлей боп, жүрегі дүрсілдеп қоя берді. Өзінің әркімге бір сатылатын мүлік емес, сүйгі жаралған әйел затынан екенін сезінгені осы. Аузына сөз түспеді. Көзінен көзін ала алмай, қарап қалыпты. Кенет Айман оларға өшіге қарап, құрыңдар ә. Деп долдана бақырып қалды. Содан соң сіңілісін бауырына басып, ботадай боздап жылап жіберді. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде Playlist деген бөлім бар. Осы Playlist бөлімінен өздеріңізге керекті
видеоларды, пайдалы кеңестерді, аудиокітаптарды және де қазақша әңгімелер және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. 70 мың оқырман бар екен, 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет. Сондықтан, давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.